Роднойлар, қалайсыңдар? Миковой арнасына қош келдіңдер. Біз кезекті, анау нешінші мынау болып кетті? 14-ші миссия орындаймыз қазір бұйырса. Біздің арнамызға тіркеліп кеттіңдер. Лайк басыңдар, тараттыңдар, көрсеттіңдер. Ема, не істеп кеттің аяқта? Алдында 12-ші миссияны жазып едік, чё-то YouTube канал көрсетпейміз дейді ол видеоны ше. Мына кезекті қандай миссия екен енді? Біз скоро бұйырса не? Ох, ема, мынау гонка сияқты бір пәле ғой мынау. Мына машина қайда ол мына? Чё там? Ламарды танитын ғой мынау. Ламардың досы екен. Ема, мына спортивный машина керек қой, е? Я тебе чё, выстрелю, что ли, со спортивной машины? Ема. Мынаны білгенде. Ё-моё. Ема, давай сделал. Давай, мынаны отыра салайықшы. Мен қазір гонка екен ғой мынау. Анда, короче, қанша адамдармен, мына 8 ба, 10 адаммен жарысамыз қазір. Так, так. Тамашалаймыз, достар. Мә, мынаны қара. 8 машина екен расында. Фигня, мә, мынаның бәрінде гоночный екен. Ема, менде ғана быт-шыт машина. Қалып қалмасам болды енді қазір. Ема, ох, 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 ё-моё. Че. Давай, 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 давай. Чук-чук-чук. Ох, ё-моё. Не, мыналарын тез айдайды, ей, мына. А. Мыналарын страшно айдап қояды ғой, ей. Давайте, достар, бос отырмаймыз, таратамыз видеоны. 100 мың оқырманға тездетіп жетейік. 5-ші келе жатырмын ба? Ё-моё. Ема. Ё-моё. Біткен жерін осы дейсің ғой примерно. Мә, миссия провалена дейді ғой, так, ё-моё. Давай, ладно, повтор жасай саламыз ғой, так, қазір. Сол машин қазір енді соғылмауға тырысу керек қой мына аяқташы. Мә, мынаны қара, ана. Болды дейсің ғой уже. Қырғын соғыс дейсің ғой, а. Давай, давай, төртінші келе жатырмыз. Ё, ё-моё, мынау тормоз ұстамай ма бір пәле екен, е, анау? Спортивный емес қой енді машина. Жә, әшейін ғой. Ема, жолдан тұрсаң да, ей, былай. Давай, давай, давай. О, всё, достар, бірінші келе жатырмыз. Болды, енді осы позицияны ұстасақ болды ғой енді. Мынаға қуып келе жатыр, ёп, деген қара, екінші орын болып кетті. Мә, үшінші орны. Мә, мыналардың азоттар бар ғой деме? Тез келе жатыр мына. Давай, давай, тұр мына жолдан. Ә, мынаны қара, екеуін жоқ қылғасын қой тұрған жерінде. Мә, саған. Мә, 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 е, е, ё-моё. Ё-моё. Мә, үшінші келе жатырмын ба мен? Мә, қуып жету керек аналар тездетіп. Ё-моё. Мә, үшінші келе жатырмын. Аналар алдыда екен. Қазір қуып жетемін аналарды. Достар, достар, бос отырмаймыз. Қолдаймыз. Ё-моё, мыналарын тез айдай қойды ғой. Ема, последний круг екен ана. По-любому қазір айдап отыру керек, е. Алдыға шығу керек, е. О, екінші келе жатырмын мен. Мә, болды, ана автобусқа қадалды ғой. Йо, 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 мә, мә. Мә, болды, лидерстен ұстау керек қой енді, достар. Ё-моё. Ё-моё. Аңғаршы, мына қырсықтар не істеп тұр, а? Әдейі істеп тұр ғой мыналар. Мынау енді рекке шықпаса, білмеймін енді, мынау мыңдаған лайк жинамаса, білмеймін енді мына видеоны. Мынандай видеоны қайта қайта түсіре бермеймін өзімше. Қазір газ берсең, анауға алдына қадаламын ғой примерно. А, айттым ғой, анау әдейі тұр ғой мыналарына. Бә, мынаны қара, артта қуып келе жатыр мыналарына. Ема, ана қуып жетейін деп отыр ғой примерно. Біз берілмейміз ғой, иә, бірақ до конца айдаймыз ғой қазір. Давай, чуть-чуть қалды. Сәл, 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 сәл. Ё-моё, ё-моё. Мә, финишқа чуть-чуть қалған кезде. Тұр, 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 тұр. Давай, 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 чуть-чуть қалды. Ох, ё-моё. Мә, достар, құттықтап қойыңдар. Мә, өттік қой әйтеуір. Мә, мынаған 200 ақ доллар бердім ма? Мә, шакал адамсыңдар ғой, е. 200 доллар несі мынау? Ё-моё. Көттен су аққанша ұқпай қалдық қой, не болып кетті мына жақта? Тағы да миссия бар ма екен? Мә, тишина ғой. Қазір бір круг жасап көрейік, иә, достар. Түнгі қаладан. Может, қазір бір миссия шығып қала ма екен? Е, қайдағы повезло, е, а так те опыт қой ол деген. Повезло деп қоя ма? Өзің саған повезло ғой. А, Майкл қашан шығады, шақырады екен, е, анау ограблениесіне. Как раз ақша керек еді. Гонканы біттік. Чё там енді, үйге барып қайтайық па? Ешнәрсе шықпай жатыр ғой чё-то. Тишина болып отыр ғой кәдімгідей ше. Ё-моё. Е, хотя ладно, өз машина емес қой. Не жалко. Қой, үйге келдік, достар. Түн батты. Бір жат ұйықтап демалып алайық, ә? Ә, бір жат демалып алайық, таң ататын шығар сразу, ә, походу. Ал, достар, таң атты ау. Примерно. Примерно дедім ғой. Мә, мынаған қара. Мә, мына машина түрін қарашы. Ема, осымен кеше гонканы жеңіп алдық қой, а так. Достар, лайк, подписка, репост, таратамыз, таратамыз. 100 мың оқырманға жетейік. Мынау енді 1000 лайк жиналмаса, білмеймін енді.